Учаскелік полиция инспекторлары абаттандыру қағайдаларын бұзу фактісін анықтау және ескерту бойынша рейттік іс-шаралар жүргізіп жатыр. Жыл басынан облыс орталығының аумағында тәртіп сақшылары осындай 3230 фактін анықтады. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі әзірлеген бейне материалға назар аударайық. Өткен демалыс күндері кезекті рейттердің бірінде Московская көшесінде үйіліп жатқан құрылыс қалдықтары анықталды. Метал қабылдау пунктінің иесі құрылыс қалдықтарын қоршаудың бойында үйіп қойған. Учаскелік инспекторлар профилактикалық сипатта әңгімелесу жүргізіп, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 505-ші бабы бойынша ескерту жазып берді. Қала тұрғыны 10 күн ішінде бұзушылықты жоюға міндеттелді. Қазіргі уақытта полициялық учаскелік инспекторлар мен қала тұрғындарының арасында тазалықты және абаттандыру ережелерін сақтау туралы түсініктемелік әңгімелер жүргізілуде. Сонымен қатар қала тұрғындарын тазалықты үй маңайында сақтауды шақырамыз. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің құқық бұзу туралы кодексінің 505-ші бабында көрсетілген жауапкершілікке тартылу мүмкін екенін ескертеміз. Абаттандыру қағидаларын бұзғандары үшін ескерту жасау немесе жеке тұлғаларға 20, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне немесе коммерциялық емес ұйымдарға 30, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 40, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салу көзделген. Жыл басынан облыс орталығының аумағында учаскелік полиция инспекторлары абаттандыру қағидаларының 3230 бұзушылығын анықтады. Бұл бағыттағы рейдтік іс-шаралар жалғасуда. Жангелді Жамалиев полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.